Бейбітшілік және келісім жобасы Тұрар-Рысқұлов ауданына барды. Жоба аясында этнос және конфессияаралық келісім әлеуметтік тұрмыстық мәселелерді шешу және бизнесті дамыту құқық қорғау саласы сынды үш жұмыс тобы құрылған. Аталған шаралар барысында топ мүшелері ауыл тұрғындарының күнделікті тұрмыстағы мәселелерін шешіп қана қоймай, қолданыстағы заңнамаларға сәйкес мемлекеттік бағдарламалардың іске асырылуы жайында толықтай түсініктемелер беріліп, туындаған мәселелерді жеке-жеке талқылайды. Бейбітшілік және қоғамдық келісім жобасы аясында этнос және конфессияаралық келісім тобы Құлан агротехникалық жоғарғы колледжінде зиялы қауым және этномәдени бірлестіктер мүшелері, ауылдық аналар кеңесі мүшелері мен мәдениет дана мәдениет толт жобасы аясында кездесу өткізді. Мұнда облыс әкімдігі ішкі саясат басқармасының басшысы этнос және конфессияаралық келісім жұмыс тобының жетекшісі Ұлан Асланбекова жиналғандарды ашық және еркін әңгімеге шақырып, ауылдық әйелдер кеңесінің өзекті мәселелерін тыңдауға әзір екенін жеткізді. Сіздердің жұмыстарыңызды білеміз. Осы ауданда үлкен жұмыс атқарып отырсыздар. Бұл қыз тәрбиесі, қыз дегеніміз білесіздер, біздің болашақ аналар, қыздардың жаңағы тәрбиесі, олардың енді көптеген мәселелер бар, ғой, ерте жүктіліктеп жатырмыз әртүрлі. Сол жағдайларға байланысты сіздердің көп үлестеріңіз бар, оған біз алғыс айтамыз. Жалпы осы бағыттағы жұмыстарды өздеріңіз аудан көлемінде, аудан әкімдігіне бірге қоян-қолтық жұмыс істейді деп сенеміз. Бүгінгі таңда ауданда 10-ға жуық этномәдени бірлестіктер жұмыс істесе, 20-дан аса ұлт өкілдері тұрады. Аймақтағы ұлттар арасындағы бірлікті нығайту бағытында мұнда нәтижелі жұмыстар істеліп келеді. Жиында қыз тәрбиесіне қатысты жұмыстарды саралай келе, ажырасу, суицид, ерте жүктілік мәселелеріне ерекше басымдық берілді. Аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы және аудандық аналар кеңесінің төрайымы өз кезектерінде ауданның білім ошақтарында қыздар тәрбиесі, жас отбасылардың қалыптасуы бойынша кеңестер мен түсіндіру жұмыстары түрлі кездесулер жиі өтетінін айтты. Жоба аясында спорт саласы бойынша да бірқатар жұмыстар атқарылмақшы. Спорт бейбітшілік елшісі десек, мұндағы мақсат ұлтаралық татулықты нығайту. Спорт саласы арқылы жастардың, жасөспірімдердің салауатты өмір салтын ұстануды, жоғары спорт шеберлігін шыңдап, жоғары жетістіктерге жету насихатталу жұмыстары жүргізілуде. Спорт бейбітшілік елшісі екенін жастар мен жасөспірімдерге жеткізу болып табылады. Бұл жобаның негізгі көздегені қоғамдық саяси ахуалды білу, жергілікті халықты толғандыратын өзекті мәселелерді анықтау және оны шешу болып табылады. Осылайша Тұрар-Рысқұлов ауданындағы бірнеше елді мекенге бөлініп кездесулер өткізген үш жұмыс тобы бүгінде ауданның бірнеше ауылдық округтерінде жұмыстарын жалғастырады. Қасымжан Байкүшіков, Ермек Кенчімбек, Айқын Ақпарат, Тұрар-Рысқұлов ауданы.